Қайырлы күн барлықтарыңызға, ассалаумағалейкум. Мен каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап отырамыз. Сонымен кеттік, бүгінгі әңгімеміз қазақтың тағы да бір руы Кіші жүз Әлімұлының 6 руының бірі Шектіге арналмақшы. Шекті қазақ құрамындағы саны жағынан өте көп рулардың бірі. Енді бұл Шекті туралы, бұның атауы туралы тоқтап кететін болсақ, белгілі шығыстанушы ғалым Армений Вамбери айтады. Бұл Шекті сөзі қазақ сөзі болмауы мүмкін, бұл татардың сөзі болуы өте мүмкін дейді. Себебі дейді, Шекті деген атаумен дейді, енді орыстар бұны Шекили деп айтқан ғой, Шекті дегенді. Бұл Кіші жүзден бөлек, Шекті деген атау Кіші жүзден бөлек бірнеше орта жүздің қыпшақтарының қыпшақ руларының ішінде де Шекті атауымен бар, және қырғыздың Бағыш руының ішінде ұзын Шекті деген тармағы бар дейді. Одан бөлек жаңағы Зеравшан, жаңағы Ферғана жазығында отырған жаңағы қырғыз өзбек қыпшақтарының ішінде де Шектінің тармақтары бар екендігін айтады. Орта жүз арғынның ішінде жоғарғы Шекті, төменгі Шекті деген бұның аталарының бар екендігі жөнінде айтып кетеді. Енді аңыз бойынша Әлімнің 6 баласы болған дейді, соның біреуінің аты Шекті болған дейді. Бұл енді аңыз бойынша. Шекті өз кезегінде 3 баланың әкесі болған, яғни Жақайымның әкесі болған, Жақайымнан 6 бала болған, Өрістің әкесі болған, Өрістен 8 бала болған, Жаңғылыштың әкесі болған, сосын Жаңғылыштан 6 бала тараған. Міне Николай Аристің айтуы бойынша негізі бұл Шектілер дейді, ежелгі Шек тайпасынан шығу әбден мүмкін дейді. Өйткені ежелгі түркі жазбаларында Шек деген тайпаның барлығы жөнінде аталып кеткен болатын. Түркілер 709 жылы Шек тайпаларына жаңағыдай шабуыл жасаған болатын дейді. Олар ол кезде мына Саян қыраттарының жаңағы оңтүстік жағында орналасқан болатын дейді. Саят қыраты дегеніміз ол қазіргі Ресей Федерациясының жеріндегі Красноярский крайының аумағы болатын. Шектілер негізі туыстық жағынан қарлықтарға өте жақын болып келеді дейді. 8-10 ғасырларда мына Жетісу өңірінде отырған қарлықтардың құрамында Шегіл деген бір жаңа тармағы болған дейді. Және Қытайдың Гансу қаласының аймағында да Шек есімді Шек атауымен тайпалардың өмір сүргендігі жөнінде атайды. Мүмкін сол жаңағы Гансу аймағында өмір сүрген Шек тайпасы бұл қарлықтардың бір тармағы болуы мүмкін деген сөздер айтылады. Және де 758 жылғы Мюнчунчур деген ханның тұрғызған жаңағы ескерткішінде де осы Шек атауы аталып қалған болатын. Ал енді қазақтың Кіші жүзінің Шектісіне келетін болсақ, бұл туралы жазбалар 1748 жыл ең бірінші қазақ даласына 1730 жылдардан кейін Ресей империясынан ғалымдар, зерттеушілер, офицерлер келе бастаған болатын. Солардың бірі Тевкелевтің жазбаларында өте кездесіп қалады. Сол жерде Тевкелев айтады, ең күшті қуатты ру тайпа ол Алшын болатын дейді. Алшынның өзі екіге бөлінеді дейді. Қарақисақтар байұлылар болып бөлінеді дейді. Қарақисақтар бәрінен де күшті болып келеді дейді. Олардың өзі 6 топтан тұрады дейді. Яғни 6 рудан тұрады деген ғой. Соның ішінде Шекті, Қарақисақ, Шөмекей, Төртқарақ, жаңа Қаракете, Қарасақал деп жаңағы Тевкелев айтып кеткен болатын. Бұл жөнінде кейіннен Рычков, шығыстанушы ғалымдардың бар, Рычков та жазып кеткен болатын Шектілер туралы. Бұл сандар жағына келетін болсақ, 19 ғасырдың аяғы мен 20 ғасырларының басында Әлімұлының тайпалары, оның ішінде Шектілер бар, көп бөлігі мынау Ырғыз, Темір, Қазалы өздерінде қоныстанып отыр дейді. Негізі қазақтардың өзінің көшіп қону қашықтығы дейді, орташа есеппен жылына шамамен енді бір 50-100 километр жерге дейін көшетін болса дейді. Ал Шектілердікі 1000-2,5 километрге дейін кетіп қалған кездері болған дейді. Әлімұлының 6 руының ішіндегі Әлімұлының барлығының саны шамамен енді 300-350 мыңды сол кезде құраса, соның 60-80 мыңы Шекті болатын дейді. Сондықтан халықтың арасында бір жаңағы мақалға айналып кеткен сөз бар, Шекті көп па, шегіртке көп па деген сияқты сөз бар. Енді ол халықтың көптігін білдірсе керек. Сол сияқты мысалы Дулаттың ішінде де айтады, жаныс көп па, қамыс көп па деген сөз бар.
яғни бұл халықтың көптігін білдірсе керек. Ал 19 ғасырдың аяғында бірнеше әлімұл тайпалары Ақтөбе өзінде тұрып жатқан болатын. Оның орталық бөлігінде Шолақсай, Пішенсай, Табынсай, Жайлаусай жаңағы өзендерінің бойында кетелермен бірге шектілерде көшіп қонып жүрді дейді. Бұдан бөлек олар Ор өзенінің бойында, Елек өзенінің бойында, Орал, Қарақобдының жоғары жағында басқа қазақ руларымен бірге көшіп қонып жүрді дейді. Ырғыз уезінде де оңтүстік батыс бөлігінде шектілер болған дейді. Құланды, Орда қонған деген сияқты елді мекендерде болды дейді. Одан бөлек олар өздерінің қысқы уақыттарын Арал теңізінің жоғары жағында шығыс жақ бетінде қамыстың арасында тамағым тіреліп қалған үлкен Борсық құмының ішінде қыстап өтетін дейді. Шошқа көлі маңында өткізетін дейді. Және Мұғалжар тауларында соның оңтүстік шығыс жақ бетінде де өздерінің жаңағы өмірін сүріп жатқан шектілер болған дейді. Азғантай бөлігі болса да шектілердің Торғай уезінде де тұрақтап тұрды дейді. Бірақ енді ол Торғай уезі негізі Қыпшақ пен Арғынның жері болады дейді. Дегенмен де Сарқопа өзенінің айналасында, өзендік көлінің айналасында, Сармойын көлінің айналасында да шектілер көптеп отырған дейді. Соған қарамастан енді шектілер туралы орыс деректемелерінде жаңа айтып кеттім, 18 ғасырдан бастап жазыла бастаған болатын. Одан кейін 1730-40 жылдар мысалы Арал өңіріндегі шектілердің мысалы шектілер кіші жүз Әбілқайыр ханның арқа сүйейтін ірі тайпаларының бірі болатын. 1748 жылы Әбілқайыр хан Найманның Барақ сұлтанының қолынан қаза тапқаннан кейін орыс әкімшілігі Әбілқайырдың орнына оның ұлы Нұралы ханды ұсынған кезде Нұралыны көбісі қолдамайды. Халықтың соның ішінде Шекті де бар болатын. Шекті мысалы Нұралыға бағынғысы келмегендігі соншалықты өз алдына бөлек Қайыптың ұлы Батыр сұлтанды жаңағы өздеріне хан деп жариялап алады. Оны орыс әкімшілігі мойындамайды. Оны мойындамай ма, оны қазақ рулары да ұрмайды. Қазақ руларына да ол соны жаңағы хан қылып алғандардың ішінде Шекті, Шөмекей, Бозғыл, Қарасақал рулары бар болатын. 1806 жылы шектілер Төртқаралармен бірге қазіргі Қарақалпақстан жеріндегі Қоңырат қаласын басып алады. Қоңырат қаласы сол кезде үлкен қалалардың бірі болатын. 4 қақпасы бар, кәдімгі қорғаныс қамалы бар қала болатын. Соған қарамастан Төртқаралықтар мен шектілер сол қаланы басып алып, шамалы азғантай уақыт болса да билік жүргізді. Ал ана Батыр Қайыпұлының кезінде соған қолдау көрсеткен жаңағы Қарасақалы бар, Шектісі бар, Шөмекей бар, Бозғылы бар, Хиуа хандығын басып алып, сол жерде Қайыптың екі ұлы бірдей кейіннен сол жерге Хиуаға билігін жүргізген болатын. Бірақ уақыт ауысады. Қазақтан ауызбіршілік кетті. 19 ғасыр келді, қазақтан ауызбіршілік кетті. Әрқайсысы өз руының күйін күйттеп кеткен заман келді. Сол жерде 1822 жылы шектілер күшейген Хиуа хандығының ханы Мұхаммед Рахымның билігін мойындауға мәжбүр болады. Ал Хиуа хандығының тұсында олар Дауғара өзенінің маңында көшіп қонып жүрген болатын, және соларға зекет тағы басқа салықтың түр-түрін төлеген болатын. Арал Сырдария бойында отырған шектілер Хиуа хандығына бағынышты болады. Хиуа хандары осы жердегі шектілерді бақылап отыру үшін және шекарасын бақылап отыру үшін, әрі-бері өтетін керуендерді бақылап отыру үшін Сырдария бойындағы көптеген қалалар, Сырдария, Қуаңдария бойында өздерінің қалаларын тұрғыза бастайды. Соның біреуі Бабажан бекінісі деген атпен белгілі, болмаса Жаңақала деген атпен бекіністі белгілі болатын. Себебі ол Жанкент қаласының маңына салынғандықтан, анау ескі қала, мынау Жаңақала деген халықтың арасында түсінік болған. Анау Жаңақала болмаса жаңағы Хиуаның билеушісі Бабажан Сарттың атымен Бабажан қала болмаса Бабажан жаңағы бекінісі деп аталынатын. Шектілер хиуалықтармен де бұған дейін талай шайқасқа түскен. 1830 жылы Жанқожа Нұрмұхаметұлы бастаған біріккен Шекті Шөмекей әскерлері Хиуа әскеріне ойсырата соққы берген болатын. Бірақ оны басты мақсаты халықты қалайда билеп жаныштау, оның дүние мүлкін талау, оны табанының астына салып таптау баяғыдан келе жатқан көрші мемлекеттердің қай-қайсысының болса да ежелгі мақсатының бірі болғандықтан бұл мақсатынан олар бас тартқан жоқ. Сондайлардың қатыгездіктері олардың шектен шығып отырды. Әсіресе осы Бабажан Сарттың жасаған іс-әрекеті тым шектен шығып кетіп отқан болатын. Ол қазақ
шектілер Сырдария бойында отырған шектісі бар, шөмекейі бар, бозғылы бар, тағы басқа руларға ауыр талап қояды. Олардан алған алым салықтан бөлек ол күніне маған жүні қырқылмаған бір тоқты ешкім түртпеген бір қызды алып келіп қойныма салып отырасыңдар дейді. Бұл әрине оның шектен шыққандығын білдіреді. Сол кезде бұл хиуалықтармен жақсы өмір сүре алмайтын, жақсы түсінген Жанқожа Нұрмұхаметұлы өзінің жаңағы қарамағында елді алып қоныс аударуды ойластырса керек, бірақ Қалмырза осының ағасы Жанқожаның ағасы Ақмырза қоныс аударатын сыңай танытпайды. Мен биылға жаңағы егетімді егіп қойған болатын, сондықтан биылша шамалай тұрайын деген сияқты орнынан қозғалмайды. Оның ақыры әйтеуір соның бір Бабажанмен ілінісуіне әкеп соғады да, ақыры Бабажанның жігіттері оның ағасы Ақмырзаның аяқ қолын байлап ағыны қатты дарияға лақтырып жіберген дейді. Бұны естіген Жанқожа қайта оралып әскерімен бірге осы Бабажан Сарттың қамалын қоршауға алып, біріккен Шөмекей, Шекті, Қаратақал тағы басқа әскері бар Бабажан қамалын басып алып, Бабажан Сарттың өзін қазыққа отырғызғаны тарихи шынды. Ол туралы Бектілді Алдамжарықтың Ұлы Сел деген кітабында керемет жазылған, жан-жақты жазылған болатын. Енді арал кейіннен бұл жерге енді Сырдария бойындағы елдерге Орыс империясы аса қатты көңіл аудара бастайды. Оның да өзінің амбициясы бар болатын, жаулап алу сияқты. Ол осы мақсатпен сырдың бойына келе бастаған болатын. Ресей империясының колонизациясы басталады. 1845 жылдан басталған болатын. Ал 1848 жылдың ерте көктемінде хиуалықтар шектімен Сырдарияның төменгі ағысында отырған шектілермен төртқараларға ауыр соққы жасайды. Есін жия алмастай ауыр соққы жасайды. Бұл олар айтады, сендер жаңа орыстарға райым бекінісін салуға жасатқан іс-әрекеттеріңізге біздің қайтарған кегіміз болатын дейді. Бұл жерде шектілер мен төртқаралар оңбай талан-таражға түседі. Бұл онымен ғана тоқтап қалмайды. Келесі жылдың қысында бұл олардың шабуылын тағы да қайталайды. Сонымен 2 жылдың көлемінде бір кездердегі өте күшті әрі өте бай тайпа тігерге тұя қалмаған кедей бір тайпаның бірі болып шыға келеді. Ресей империясының кезінде де Ресей әкімшілігі шектілерді бірнеше бөлікке, бірнеше уездерге, немесе бірнеше болыстарға бөліп басқаруға тырысқан. Себебі басы біріккен шектілер қит етсе қайта-қайта шошқа көтеріліске шыға берген. Сондықтан халықтың басын қоспауға тырыспаған орыс әкімшілігі бұларды бөліп тастаған болатын. Неше түрлі уездерге, жаңағы болыстықтарға бөліп тастайды. Соған қарамастан шектілер өздерінің егемендігімен жерін, мал басын қорғау үшін дүркін көтеріліске шығып, бір жағы хиуалықтармен болса, бір жағы орыс империясымен қақтығыстарға жиі түсіп тұрған болатын. Әсіресе Жанқожа батырдың тұсында Жанқожа Нұрмұхаметұлы орыстармен көп жағдайда келісе алмай қалып отыр. Көп сұрақтар бойынша келісе алмай қалып отырды. 1855-56 жылдар осы Ресей империясы шектілерге басшылыққа Ахмет Жантөрин есімді сұлтанды қойған болатын. Бұған шектілер бірден қарсы болады. Ақыры халық көтерілісіне әкеп соғып 1855 жылы Ахмет Жантөриннің қаза табуымен аяқталған болатын. Шектілер және Кенесары Қасымұлының көтерілісіне де белсенді араласып, сыр бойындағы жаңағы Қоқан бекіністеріне Ақмешітті қоршауда, жаңа қорған бекінісін басып алуда, Созақ бекінісін басып алуда, Жөлек бекінісін басып алуда Жанқожа батыр бастаған кіші жүз шекті қолдары алдыңғы қатарда өздері бой көрсетіп жүрген болатын. Одан кейін шектілер өзі негізі 8 атаға бөлінеді. Айт, Бұжыр, Орманбай, Жақайым, Ожырай, Байгөбек, Жаңғылыш, Өріс аталарынан тарайтын. Ал белгілі қазақ ғалымы Түркістан автономиясының премьер-министрі болатын Мұхамеджан Тынышбаев оны 3 атаға бөліп қарастырған. Арыс, Баубек, жаңағы үшінші не дейтін еді құдай-ау, Арыс, Баубек, Жақайым аталары деп, бұл кісі сол кезде бұларды 3 атаға бөлген. Енді бұлардың ішінде де шектілердің өзі өте көп халық болғаннан кейін, бұлардың ішінде де әрине енді қазақ халқының өсіп өркендеуіне, қазақ халқының жер үшін, егемендігі үшін үлкен күрес жүргізген атпал азаматтар көп болған. Осы азаматтардың аздығымды білгенімше айта кететін болсам, Сәлімгерей, Қаратілеуов сияқты Алашорда өкілі болған азамат болған, Нұрпейіс Байғанин сияқты халық ақыны болған, атында бір аудан бар деп айтсақ болады. Қазір Ақтөбе облысында Байғанин ауданы деген. Асқар Жұбанов, Ахмет Жұбанов, Болат Жұбанов, Есет Жұбанов,
Құдайберген Жұбанов, Қайыр Жұбанов сияқты ғалымдар шыққан болатын. Қазақ халқына өте белгілі Ғазиза Ахметқызы Жұбанова деген Ахмет Жұбанов белгілі қазақ ғалымы драматург. Жаңағы Ахмет Жұбановтың қызы болған Ғазиза Жұбанова деген Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген халық әртісі болған. 91 жылы алды ау демек жаңылыспасам, халық әртісі атағын белгілі қазақтың режиссері 2009 жылы қайтыс болып кетті. Ол кісі Әзірбайжан Мәмбетовтің жары болатын. Және де мемлекет және қоғам қайраткерлері болды. Елеу Көшербаев, оның ұлы жаңағы Қырымбек Көшербаев сияқтанған. Одан кейін барып жаңағы Жылқаман Батыр сияқты 16-17 ғасырларда өмір сүрген белгілі қазақ жазушылары Әбдіжәмил Нұрпейісов сияқты танымайтын адам жоқ енді. Ол кісіні Нұртуған Кенжеғұлұлы, Жетеш шешен деген атпен белгілі мықты шешен болған Жетеш Қыстаубайұлы деген, Шөмішбай Сариев сияқты 2021 жылы қайтыс болып кетті, белгілі ақын, аудармашы. Ұзақбай Қараманов сияқты партия комитетінде жұмыс жасаған, басшылық қызмет атқарған. Аламан Батыр сияқты 15 ғасырда өмір сүрген қазақ батыры болған болатын. Тілеу Айтұл деген қазақ батыры болған болатын. 17 ғасырдың аяғында өмір сүрген. Сайрам қаласы үшін болған 1684 жылғы шайқастың барысында баласы Жолдаяқпен бірге жоңғарлардың қолынан қаза тапқан болатын. Шайқас барысында жаңағы Тәуке ханның арқа сүйеген батырларының бірі болатын. Тахауи Ақтанов сияқты қазақ жазушы болған. Боранда деген несін жаңағы әдебиеттен жақсы оқыған болатынбыз. Марат Тәжин сияқты дипломаттар болған болатын. Тараз ақын сияқты ақын келіншек болған, атақты Есет Көтібаровтың келіні болатын Тараз ақын. Мырзағұл Шыманұлы Мырзағұл би деген, Достан Тәңірбергенұлы сияқты, Сары Батағұлы сияқты, Бекарыстан би сияқты билері, Бекбауыл Өтегенұлы деген сияқты, Көтібар Басенұлы деген, жаңа Көтібар Батыр деген атпен белгілі, жаңағы Айман Жолпан жырында да бұның аты аталып қалып жүреді, барымташ кісі болған. Енді оның ұлы Есет Көтібаров реально батыр болған кісі болатын. Көтерілістің басы қасында 10 жылға дейін дүркіретіп Ресей империясын мұрын тесіп сүйреген атақты батырлардың бірі Есет Көтібаров болатын. Меруерт Өтекешева мысалы белгілі жаңа Қыз жібек рөлін сомдайтын. Төреғали Төрәлі не саласында жүрген, шоу бизнес жағында жүрген. Қаршыға Ахмедияров сияқты, Бүркірек Батыр сияқты, Бақтыбай Батыр сияқты, Сырлыбай Қожасұлы сияқты, Бақтыбай Батыр да Әбілқайырдың атақты батырларының бірі болған болатын. Аты осыруға өзі ұранға айналған болатын. Шавқат Рахманов сияқты UFC-де жүретін. Және белгілі өзіміздің әнші Димаш Құдайбергенұлы да осы шектінің қырғыз атасынан тарайтын ағайын. Осымен қысқа ғана шектіге арналған тарихи әңгімеміз тәмам.